Жаңа үкіметі су тасқынына дайын болу үшін ел астанасындағы арықты ұлғайту керек деп шешті. Су үшін маңайдағы тұрғын үйлерді жаппай бұзуға кірісті. Баспанасынан айырылған жұрт бұған бейжай қарай алмай наразылығын білдіруде. Ашынған халықтың ереуілі тәртіп сақшыларымен қақтығысқа ұласты. Билік болса тұрғындарды табиғат апатынан сақтап қалудың басқа амалы қалмағанын айтады. Тақырыпты толығырақ халықаралық шолушымыз баяндайды. Табиғат апатының алдын алуға бекінген билік жергілікті халықтың наразылығын тудырды. Үкімет Акра қаласындағы арықтың көлемін ұлғайту үшін жүздеген тұрғын үйді бұзуға мәжбүр. Қазір мыңдаған тұрғын далада түнеп жатыр. Аймақта электр қуаты өшіп, ауыз су тапшылығы пайда болды. Ашынған тұрғындар болса, лас жерде бұдан былай тұра алмаймыз деп наразылық білдіруде. Бұл жер үлкен арыққа арналған. Тұрғындар болса үй салып осы жерге мекендеуде. Кез келген уақытта нөсер жауын жауы мүмкін. Табиғаттың тосын мінезіне дайын болуымыз керек. Ел президентінің бұйрығы бойынша баспанасынан айырылғандарға басқа жер тауып береміз. Алдағы уақытта бұл мәселе міндетті түрде шешіледі. Тіпті жаңадан үй салу үшін ел қазынасынан қаражат бөлінетін болады. Биліктің бұл әрекетіне наразы халық құнсыз отыра алмады. Бейбіт түрде басталған шеру қақтығысқа ұласты. Ашуға бой алдырғандар полицияға тас лақтыра бастаған. Жиналған жұртты тарату үшін тәртіп сақшылары көз жасаурататын газ қолдануға мәжбүр болды. Бірнеше адам қамауға алынды. Арықтан 100 метр қашықтықта орналасқан үйлерді қиратып жатыр. Тұрғындардың баратын жері жоқ. Билік өкілдері бізді түсінуге тырыспайды, тіпті қалағандарын істеп жатыр. Ойламаған жерде баспанамыздан айырылып қалдық. Тұрғындардың 80% мұсылмандар. Көбінің аузы берік. Тым құрғанда бұл жұмыстарын Рамазан айы аяқталғаннан кейін бастайды деп ойлаған едік. Президент біздің жағдайымызды түсінуге тырысу керек. Елде соңғы рет болған тасқыннан кем дегенде 50 адам мерт болды. Бұлаздай құтқару шарасы кезінде газ станциясында жойқын жарылыс болып, 96 адам қаза тапты. Алайда билік айтқанынан қайтпайтын секілді. Арайлым Жақсылыққызы, Диана Алишева, 24 кезет.